Сәлем достар, Рухани Storytelling каналына қош келдіңіздер. Қарлығаштың неден пайда болғаны туралы әңгімелейтін боламыз. Нұхтың кемесі қазығұртқа тоқтағанда жылан келіп, «Уа Нұх, кеменің тышқан тескен тесігін құйрығымен бітедім. Сол кезде менің ризығымды тауып беремін деп уәде бергенсің. Уәдеңді орында», дейді. Пайғамбар келіседі. Жылан ризық іздеуге масаны жұмсайды. Жәндік зулап ұша жөнеледі. Барлық жануардың қанын сорып, тәтті азық іздейді. Ең соңында бесікте жатқан Нұхтың немересінің бетіне қонады. Қанын сорып еді, тәтті екен. Жыланға хабарлауға асығады. Сол сәтте Тәңірі Тағала қарлығашқа бұйырып, масаның жолын тұт, менің пайғамбарыма зияны тимесін дейді. Ол кезде қарлығаш пейішті мекендейтін құс еді. Дегенше қарлығаш масаның алдынан шығады. Ол заманда маса жыланның тісінен жаралған соң сөйлей алатын қасиеті бар еді. Қарлығаш, «Ау маса, ең тәтті қан ненікі?» деп сұрайды. «Адамдікі», дейді маса. «Қанекей, мен де дәмін татып көрейін», дейді. Маса тілін шығарғаны сол еді, қарлығаш жұлып алады. Маса ызыңдап сөйлей алмай қалады. Тілінен айырылып жыланға келді. Жылан, «Тәтті қанды таптың ба?» дейді. Маса ызыңдап айта алмайды. «Ненің қаны тәтті?» деп жылан екінші рет сұрайды. Сол кезде қарлығаш шыға келіп, «Мен әлгінде сұрағанда құрбақа деп еді. Құрбақаның қаны тәтті», дейді. Жылан бір нәрсенің болғанын сезді. «Ендеше маса неге сөйлей алмай қалды?» дейді. Қарлығаш, «Ол қомағай екен, тәттіге құнығып, өзінің тілін жұтып қойған», дейді. Сол кезде Нұх пайғамбар қолын жайып, «Уә Тәңірім, жыланның азығы етіп құрбақаны бере көр», деп дұға етеді. Жылан бұрын пейіште мекендеген еді. Қарлығаштың денесінен пейіштің иісін сезіп қояды. Заматта оған тап береді. Қарлығаш жалт береді. Жылан оның құйрығынан тістеп жұлып алады. Содан бастап қарлығаштың құйрығы айыр болып қалды. Нұх қарлығашқа риза болып, «Ұрпағымды жыланның азуынан сақтадың. Бұдан былай көктемнің жаршысы бол. Мамыражай мезгіл сенімен бірге келсін», деп батасын берді. Содан бастап қарлығаш адамға жақын өмір сүріпті. Қарлығаш қай үйге ұя салса, сол үйде береке болады деп ырымдайды. Әрі қарай қарлығаш туралы қызықты мәліметтер. Егер үйдің төбесіне қарлығаш ұя салатын болса, онда бұл отбасында бақыт пен береке болады деген ырым бар дедік. Ежелгі адамдардың айтуынша оның ұясын бұзу үлкен сәтсіздікке әкеледі. Осы құсқа қатысты аңыздар мен ертегілер жеткілікті. Қарлығаштың бүткіл өмірі ауада өтеді. Олар өте сирек демалады. Бұл құс аспанда ұшып келе жатып, тамақтана алады, ал кейбір түрлері тіпті ұйықтауға да қабілетті. Олардың аяқтары жүру үшін бейімделмеген, сондықтан жерге түскенде өздерін ыңғайсыз сезінеді. Көбінесе шыбын-шіркейлермен және масалармен қоректенеді. Сонымен қатар оның мәзіріне инелік, шегіртке, көбелек, қоңыз және әртүрлі жәндіктер кіреді. Қарлығаш мейірімді және бейбітшіл құс болып саналады. Егер оның ұясына бейтаныс құс кіріп кетсе, оған шабуыл жасамай, басқа ұяға көшіп кетеді. Олар адамдардан қорықпайды. Тұрғын үйлердің шатырларында ұя сала береді. Ұяны орнату үшін балшықты және өз сілекейін қолданады. Сілекей желімнің рөлін атқарады. Құрылыс мамыр айында басталып, 10 күнге дейін созылады. Бұл көші-қон құстарын әлемнің кез келген жерінен кездестіруге болатын шығар. Қыс жақындаған кезде оңтүстікке ұшып кетеді. Тек көктемге қарай ғана қайтып оралады. Келген соң бірден ұя салуға және балапан басып шығаруға кіріседі. Ол үнемі азық іздеумен айналысады. Оның балапандары күніне 300 рет тамақтанады. Әдетте ұрғашылары көктемде жұмыртқалайды. Алғашқы 3 апта бойы ата-анасы балапандарына қамқорлық жасап, оларға жәндіктерді аулауды үйретеді. Содан кейін балаларын тастап кетеді. Егер қарлығаш жерге төмен биікте ұшса, онда жаңбыр жауады деген сенім бар. Алайда мұны ғылыми жолмен де түсіндіруге болады.
Жауынның алдында ауа ылғалы көтеріледі. Нәтижесінде қауырсын ауырлап, құз төменге қарай түседі. Бүгінгі күні қарлығаштардың 79 түрі белгілі. Олар табиғи ортада шамамен 5 жыл өмір сүреді. Менің каналыма тіркеліп, қолдауларыңызды сұраймын.